Нұрғисамен гиктің әні құстан қайтып келеді. Директоры, өзіміздің жан бауырымыз,
керемет азамат аузын ашып жүрегі көрінетін нағыз мынау менің досым деп айтарлық азаматымыз Әділ Омар ортаға шақыруға рұқсат етіңіздер. Заслуженный друг сегодняшнего юбиляра Таната Кулымжанова, ура! Бүгін енді ағаның осы тойына арнап тамаша деген әнді білесіздер ғой. Сол әннің сөздерінің арасында арнау жазып келіп едім. Соны айтып берейін. Футбол, баскетбол, теннис. Футбол, теннис. Бокс бар. Әне де көрдіңіздер, ринг бар. Концерт қойыңыздар осы деген. Мына өнерлеріңіз, істеріңізден теспіресе, келіп концерт қойыңыздар. Аяғында той болады осында. Тойға келіңіздер. Біз әр жанрдың төрінен сіздерге шашу жасап отырмыз. Мінекі операда айтылды, романстар айтылып жатыр. Қазақтың халық әндері айтылып жатыр. Сонымен қатар қазір ғана мінекі өздеріңіз тыңдадыңыздар. Нартайдың термесі орындалды. Қалай болатынымызды енді біз кезекті частушки деген жанрға жол берейік. Қарсы алайық. Ортамызға деп. Полина Бостанжиева, Людмила Минеева, Райхан Ильянова.
ортаға шығуларын сұраймыз. Бағанан бері незаменимый біздің баянистіміз Жеңісбай Сапаров мырза. Бәріктарымызға Алладан нұр жаусын. Бүгінгі күніміз мерекемен басталды. Бүгінгі кешіміз мерекемен аяқталсын, құрметті ағайындар. Бәріктарымызға жақсылық тілейміз.